Салтанатты шараға жиналғандар арқа-жарқа, бір-бірі мерекемен құттықтап, енді бірі елбасының жүріп еткен жолдарын тілге тиек етіп тұр. Жұмачайын атындағы Шымкент қалалық академиялық қазақ драма театрында ұйымдастырылған шараға жиналғандар санитарлық талап пен әлеуметтік арақашықтықты берік сақтаған. Төлтіңгіміздің дүниеге келуі, мұсылман әлемімен де қарым-қатынасты нығайтуы. Мерекелік шараны ашып берген Шымкент әкімі Мұрат Әйтенов елбасының Қазақстанға сіңірген еңбектерінің бір парасына тоқталып, өз сөзін барша шымкенттіктер мен қала қонақтарын мерекемен құттықтаумен жалғастырды. Сондай 3-ші мегаполистің дамуына атсалысқандарды арнайы марапаттады. Олардың ішінде күзетшіден бастап мемлекеттік қызметкерлерге дейін бар. Елбасының ерен еңбегін қайраткерлік қыры мен тұлғалық болмысын пайымдап қана қоймай, сонымен қатар тәуелсіздік шежіресін тарқатып өткенімізді саралаймыз, болашағымызды бағдарлаймыз. Осы кезеңде елбасы бастамасымен жүзеге асырылған ауыз толтырып айтарлық ауқымды істер жеткілікті. Шара ұйымдастырушылары Ұлы дала аманаты театрландырылған қойылымын елбасының жазбаларымен, айтылған ойларымен ерекше ұштастыра білген, тұңғыш президенттің нақышына келдіріп әуендеткен кадрларда жалпы жұртшылыққа көрсетілді. Ту заводскую проходную, что люди вывела меня. Салтанатты шара барысында біз келген қонақтардан елбасы туралы деректерді сұрап білдік. Еліміз, жұртымыз аман, халқымыз аман болсын бәрінде. Бесті болсын, дай тойдан тойға құттықтап жүре берейік. И мы еще хотели узнать, насколько знают жизнь елбасы. Кем он хотел в детстве стать? Ну, в детстве он хотел стать летчиком. Оны бәріміз білеміз. Енді мына документальный фильмді көргеніміз бәріміз. Какой любимый вид спорта у елбасы? По-моему, теннис, гольф, потом горные лыжи. Ну и всем известно, что он в детстве, не в детстве, а юношество спортом занимался, мастер спорта по борьбе Украины, по-моему, да? Тогда учился в Днепродзержинске. Сонда елбасының демалудағы ең жақсы көретін демалыс орындары. Мен енді нақты айта алмаймын. Мен ойымша енді сол Үшқоңыр болар, Үшқоңыр, сосын енді Астана біздің бас қаламыз болған екен, Астананың бір жақсы жерлері мүмкін Байтерек деген сияқты сондай орындар болуы мүмкін деп ойлаймын. Когда он учился на Украине, мастером какого вида спорта он стал? Так, ол кісі мен ойымша күрес спортының шебері. Өзге де қандай спорттармен айналысады? Ол кісі гольф жақсы ойнайды, тенниспен айналысады, бала кезінен ат спортмен шұғылданады деп айтуға болады. Қай қазақ аттың құлағында ойнамаған. Енді сәл кішкене қиын. Кім он мечтал стать? Детстве. Күшті сұрақ қойдыңыз ба? Мен ойымша елбасы кішкентай кезінен елге қызмет етуді армандады деп ойлаймын. Өте қиын сұрақ. Елбасы жас кезінде, өскен кезде кім болуды армандады? Елбасы жас кезінде енді елін басқарып, осы халқына жағы қал олысы, халқын қал олысы болуын армандаған шығар енді. Қандай спорт түрлерімен айналысқан? Елбасы күреспен айналысқан. Мен Шымкент қаласының тұрғындарын, бүкіл қазақстандықтарды тұңғыш президент күнімен шын жүректен құттықтаймын. Біз тәуелсіздік жылдарында көп жұмыстар атқарылды. Оның ішінде туризм саласында елбасының қолдауының арқасында биыл өткен жылдары және болашақта да біраз жұмыстар атқарылып жатыр ол кісінің қолдауының арқасында. Сол себепті барлық Шымкент тұрғындарын, барлық Шымкент қонақтарын осы мерейлі мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Осылайша Шымкентте тұңғыш президент күніне арналған шара түрлі өнер иелерінің концерттік бағдарламасымен жалғасты. Айта кетейік, 2011 жылдың 10 желтоқсаны күні парламент сенаты депутаттарының бастамасымен Қазақстан Республикасындағы мерекелер туралы заңына толықтырулар енгізілді. Содан бері елімізде тұңғыш президент күні 1 желтоқсанда аталып өтіледі. Ғалымжан Кенжебек, Дәурен Әбдиев, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.